Басты ақпараттарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң, алдымен аңдатпа. Аралдың келешегі не болмақ? Көкарал бөгетіндегі қауіп әлі сейілген жоқ. Зақымдалған қорған қашан жөнделеді? Батысты. Мүмкіндігі шектеулі жандардың жанайқайы қолайсыз ортадан әбден мезі болған мүгедектері редакциямызға шағым айтты. ...2005 жылы солтүстік аралды сақтап қалу үшін салынған көкарал бөгетіне қауіп төніп тұр. Ұзындығы 10 шақырымды қалып тоспаның жарты шақырымдайы сумен желініп, теңіз толқыны бөгет қорғандарына зақым келтіре бастаған. Гидро нысандарды жөндеудің техникалық экономикалық негіздемесі жасалып, құжаттар дайын, бірақ сараптамасы тым созылып кетті дейді мамандар. Одан бөлек Сырдария мен Аралға су өте аз мөлшерде жетеді. Тіршілік нәрі жеткіліксіз болса, қуаңшылық зардабы ауыр болмақ. Орта Азияға ортақ Сырдарияны пайдалануда мәселе ұшан теңіз. Өңірдің эко жүйесін қалыптастыратын трансшекаралық өзеннің жолай ретсіз іркілетін тұстары көп. Тіршілік нәрін белгілеу, бөлу, есептеу автоматты түрде жүйеленбегендіктен ашықтық пен әділдік жоқ. Су пайдаланушы республикалардың бірде біреуінде суды тиімді пайдаланбайды. Біз судың, бізге келіп жатқан судың 60%-ын біз шығынға шыратамыз. Европалық мемлекеттерде 160-180 литр су пайдаланатын болса, бізде 25 мың литр су бір жаңағы гектар суға пайдаланады. Қараңыздаршы, қандай шығын. Аралдан айырылсақ, Қызылорда облысы елестету ол мүмкін емес. Күріште керек, бірақ енді аралдан айырылып қалса, онда бұрада қалып тұру мүмкін емес. Сондықтан да біз келер ұрпаққа осы аралды біз қалай қабылдап алдық, сол жақсы түрде тастап кетуіміз біздің басты парызымыз, міндетіміз. Өткен жылы әр ауданнан жемшөп сұрап, қыстан әупірім деп шыққан шаруалар өз қотырын өзі қасуға көшті. Мал азығын теңіздің маңайына егіп, өз күшімен орып алған тиімді екенін енді түсінгендей. Алыстан арбаламай жақыннан дорбалау үшін бұған дейін егіншіліктен ауылы алыс болған аралықтар тыңнан түрен салуы қажет. Қуаңшылық қайталанбауына ешкім кепіл беріп жатқан жоқ, сондықтан да ауыл шаруашылық саласын дамыту жол картасын қабылдаған болатынбыз. 3 жылдық соның негізінде биыл мінекей 800 гектар егін орналастырамыз ба деп отырмыз. Бұл егінді негізінен ауданда 23 ауылдық округ болатын болса, онымен тек қана мына 11 ауылдық округ айналысатын болады. 420 гектарын мына мал азығын егуге бағыттасақ, қалған бақша өнімдері ол біздің мына азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қолға алып жатқан шарамыз. Жоғарыда айтқан көкаралға оралсақ, тоспаның сызат түскен 450 метрі тез арада жөнделмесе, ғасыр жобасына баланған бөгет құрдымға кетпек. Гидро нысанды жаңғырту арқылы теңіздің сыйымдылығын артыруға болатын көрінеді. Ол Саратс жобасының екінші фазасы аясында жасалмақ. 27 миллиардқа біз қазір оның көлемін жеткізген кезде біз балық аулаудың көлемін 7000 тоннаға дейін өсірдік. Енді өзіңіз ойлаңыз, ары қарай есі бұны біз 50 миллиардқа дейін жеткізсек, ол екі есе жаңағы балық аулау көбейеді. Одан бөлек мынау жалпы арал өмірінің жаңа экологиялық жағдайын жақсартады. Сондықтан ол жобаның өте маңыздылығын біз ескеріп, мына қазір таңға сол екінші кезеңге кірісіп отыр. Экологиялық апат шеңгелінен толық теңізді құтқару қиын, бірақ кішаралды сақтап қалу аймақ жұртының үдере көшпеуінің кепілі болмақ. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Мәскеуде Ресей президентімен кездесу өткізді. Антонио Гутерреш Украинаның Мариуполь қаласындағы Азовсталь зауытында қоршауда қалған бейбіт тұрғындарға кетуге қолайлы жағдай жасауды сұрады. Ол эвакуацияны Қызыл Крест халықаралық ұйымымен бірлесіп іске асыруды ұсынды. Мен өкпе ренішті түсінемін, бірақ мұндай өкпе реніш Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының әртүрлі құралдары арқылы шешілуге тиіс. Бір нәрсе анық, қандай да бір елдің жер тұтастығын бұзу Біріккен ұлттар ұйымының жарғысына мүлде сәйкес келмейді. Азовсталь зауытында қамалып қалған адамдардың біразы Ресейге, бірқатары Украина билігінің бақылауындағы жерге барғысы келеді. Қызыл Крест халықаралық ұйыммен бірлесіп, барлық ресурсты жұмылдырып, екі елдің билігімен қоян-қолтық жұмыс істей отырып, қоршаудағы адамдардың кетуіне мүмкіндік жасалса жақсы болар еді.
Владимир Путин Қырым түбегі мен Донбасста өзін-өзі жариялаған халық республикаларына қатысты жер дауын шешпей ешқандай келісімге қол қойылмайтынын жеткізді. Сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымы Кремль басшысы Гутерриштің Мариупольдегі бейбіт тұрғындарды көшіру туралы ұсынысын қабылдады деп мәлімдеді. Біз Қырым, Севастополь және Донбастағы республикаларға қатысты аумақтық мәселелер шешілмей, қауіпсіздік кепілдігі туралы келісімге қол қоя алмаймыз. Бірақ сонда да келіссөздер онлайн түрде жалғасып жатыр. Нәтижесі оң болады деп сенемін. Мариупольдегі жағдайға келсе, Украина билігі онда бейбіт тұрғындар бар дейді. Олай болса, Украина әскері адамдардың кетуіне мүмкіндік берсін де. Әйтпесе, олардың қазіргісі Сириядағы бейбіт халықты қалқан қылған Даиш содырлары сияқты. Украина президенті Владимир Зеленский атом қуаты халықаралық агенттігінің бас директоры Рафаэль Мариана Гроссимен жүздесті. Тараптар аймақтағы ядролық қауіп мәселесін көтеріп, Украинадағы Чернобыль атом электростанциясындағы жағдайды да кеңінен талқылады. Владимир Зеленский Ресей тарапынан төнген қауіп Украинаға ғана емес, әлем елдеріне де үлкен қатер екенін ескертті. Сонымен қатар Мәскеуді атом энергетикасын қаруға айналдыруға әрі ядролық қарумен сес көрсетуге құқығы жоқ екенін айтты. Өз кезегінде МАГАТЭ басшысы екі жақты ынтымақтастықты нығайтып, алдағы уақытта Украинаға көмек көрсетіледі деп уәде етті. Чернобыльді қалпына келтіру бойынша арнайы жұмыстар атқарылатынына келістік. Соңғы бірнеше аптада қираған инфрақұрылым қалпына келтіріледі. Бұл жұмыстар өзге өңірлерде де атқарылатын болады. Қираған аймақтарды өз көзімен көріп шықтым. Жақын арада МАГАТЭ ұйымына тиісті есеп беріледі. Биыл жыл соңына дейін Украинадан шетелге бас сауғалап қашқан босқындар саны 8 миллион 300 мыңға жетуі мүмкін. Біріккен Ұлттар Ұйымы босқындар жөніндегі агенттігі осындай болжам жасап отыр. Ал ресми дерекке қарағанда қарулы қақтығыс басталғалы Украинада 12 миллион 700 мың адам баспанасын тастап қашуға мәжбүр болған. Олардың 5 миллионнан астамы шекара асса 8 миллиондай ішкі босқынға айналған. Олардың 90% әйелдер мен балалар. Бұдан бөлек тағы 13 миллион тұрғын қақтығыс аудандарында қалып қойған дейді ұйым өкілдері. Биыл Қазақстан Грузин дәлізі арқылы 3 миллион тоннаға дейін мұнай тасымалдауды жоспарлап отыр. Ал келесі жылдан бастап тасымал көлемі ұлғая бермек. Бұл туралы Қазақстан президентінің халықаралық ынтымақтастық жөніндегі арнайы өкілі Ержан Қазыханов Грузия премьер-министрі Ираклий Гарибашвилимен кездесуінен кейін белгілі болды. Тараптар сауда-экономикалық әріптестік, ауыл шаруашылығы мен көлік мәселелеріне айрықша тоқталды. Оның ішінде Грузия мен жалпы оңтүстік Кавказ аймағын дәліз ретінде пайдалану әлеуетінің маңыздылығы талқыланды. Соңғы шайда екі ел арасындағы тауар айналымы 29,5 миллион доллардан асты. Әлемде шикізат қымбаттап барады. Мәселен, кейінгі бір жылда көмірдің құны 80%-ке көтерілді. Өсім 2024 жылға дейін жалғасуы мүмкін. Дүниежүзілік банктің зерттеушілері осындай пайым жасады. Ал Қазақстан биыл 2 айда көмір экспортын 47%-ке арттырған. Осы және өзге де іскерлік ақпараттарды Талғатбек Әбдіғожа таныстырады. Армысыздар, Қазақстан шикізат емес, дайын өнім экспорттауға басымдық береді. Осы мақсатта 6 мамырдан бастап елден темір экспорттауға тыйым салды. Елдің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі осындай бұйрық шығарды. Әзірге шектеу 6 ай мерзімге енгізілген. Мұндай шешім отандық кәсіпорындарды шикізатпен қамту мақсатында қабылданды. Себебі қазба байлықтың үстінде отырса да отандық металл өңдейтін зауыттарға шикізат жетпейді. Жиған тергенін шетелдіктер сатып алады. Бізде мұны тежейтін баж салығы да енгізілмеген. Мәселен, Ресей 1 тонна темір экспортынан 70 евро салық алады. Қытай металл құнының 40%-ын салық ретінде төлейсіз. Беларусь, Өзбекстан, Әзербайжан баяғыдан-ақ темірді шетке сатуға тыйым салған. Тек Қазақстан еркін экспорттауға рұқсат беріп келген еді. Былтыр наурызда көлікпен тасуды уақытша тоқтатты, кейін оны да алып тастады. Шикізаттың шетке кетуі салдарынан отандық металл өңдейтін зауыттар толық қуатта жұмыс істей алмай қалды. Есесіне өзімізден шикізат күйінде кеткен темір өңделіп, бірнеше есе қымбат бағамен импортталып келді. Соның бір мысалы ретінде арматураны айтуға болады. Енгізілген шешім осы олқылықтың орнын толтырады деген сенім бар. Қазақстан
қара металлургия өндірісін арттыру үшін бірнеше жобаны қолға алды. 2025 жылға дейін елде жаңадан 4 болат құю зауыты, кокс өндіретін 2 кәсіпорын, 5 ферроқорытпа зауыты іске қосылады. Нәтижесінде сырт елден 1,2 миллиард долларға сатып алатын өнім өзімізде шығарыла бастайды. Бұған қоса экспорттық әлеуетімізде артады. Жоспар бойынша осы зауыттар кәсібін өрге домалатса, Қазақстан шет елдерге 3 миллиард долларға тауар экспорттауға мүмкіндік алады. Түсті металл өндірісінде де 11 жоба қолға алынды. Алюминий өндірісі саласы, алюминийден өнім өндіру бойынша 6 негізгі жобаны жүзеге асыру жоспарлануда. Бұл экспорт көлемін 645 миллион ақш долларына арттыруға мүмкіндік береді. Мыстан дайын бұйымдар шығаратын 3 зауыттың құрылысы жоспарлануда. Бұл да экспорт көлемін 200 миллион ақш долларын ұлғайтуға мүмкіндік береді. Ресейдің Урал мотоциклдері енді Қазақстанда жасалады. Зауыт Петропавлда орналасады деп жоспарланған. Урал Motorcycles компаниясының басшысы Илья Хаиттің айтуынша, санкцияға байланысты Ресейде өндіріске қажетті бөлшектер жетіспей жатыр. Оның үстіне құрастырылған мотоциклді шет елге сатуға да мүмкіндік жоқ. Компания өз өнімін АҚШ, Канада және Австралия және Жапонияға экспорттап келген еді. Елдің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің айтуынша, қазір ресейлік компаниямен келісу жүріп жатыр. Мотоциклдің шанағы және кей бөлшектері Свердлов облысында шығарылады, қалған жұмыстары Петропавлда орындалады. Жұмысшылар жергілікті жерден алынады. Биыл 2 айда Қазақстан жалпы құны 120 миллион долларға 5,3 миллион тонна тас көмір экспорттады. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 47%-ке көп. Жартысынан көбі ТМД елдеріне сатылған, негізі импортер Ресей. Жалпы экспорттың 3,3 миллион тоннасы солтүстіктегі көрші елге кеткен. Одан кейін Қырғызстан және Беларус мемлекеттері. ТМД-дан тыс Қазақстан көмірін Швейцария, Польша, Кипр және басқа да елдер импорттайды. Енді көмірдің бағасына тоқталайық. Қазір әлемде оған сұраныс артып барады. Жасыл энергия туралы жырлап жүрген Еуроодақтың өзі былтыр қатты отынды тұтыну көлемін 12%-ке көбейтті. Биылда энергия өндіру, металл өңдеу зауыттарына қажетті көлем 2%-ке артып, 8 миллиард тоннаға жетеді деген болжам бар. АҚШ-та қажеттілік 17%-ке артты. Яғни сұраныс жылдан жылға көбейіп барады, ал өндірісте өсім жоқ. Өйткені көміртектен бас тарту жобасына байланысты кейінгі жылдары ешқандай инвестор көмір өндірісіне қаржы құймаған. Оның үстіне биыл Еуроодақ, Жапония, Оңтүстік Корея мемлекеттері Ресей көміріне санкция салды. Көрші ел әлемде көмірмен істейтін электр орталықтарының 18%-ын қатты отынмен қамтып отырған. Сондықтан енді нарықта оған балама табу керек. Бірақ қайдан алады? Негізгі экспортерлердің бірі Австралия өндірісті одан әрі арттыра алмайтыны мәлімдеді. Bloomberg агенттігінің пайымынша, мұндай жағдай көмірдің одан әрі қымбаттауына тікелей әсер етеді. Әзірге менде бар осы, сау болыңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Оралда қол арбамен қозғалатын жандар сауда орындары мен мекеме ұйымдарға кіре алмай жүр. Мониторингтік топ кедергісіз келешек жобасы аясында әлеуметтік маңыздағы мыңнан аса нысанды тексеріп шықты. Оның біразында мүмкіндігі шектеулі адамдарға жағдай жасалмаған анықталды. Олардың арасында жуырда ғана іске қосылған халықаралық әуежай терминалы да бар. Дәл қазір біз мүмкіндігі шектеулі жандар көтерілетін пандусқа жақындадық. Менің жанымда облыстық ерікті мүгедектер қоғамының төрағасы Жұмажан Қожанұлы мырза. Жұмажан Қожанұлы, біз осы мәселені айтқанда тек пандустарды ғана айтамыз. Пандус неден басталады және басқа да мәселелерді қамтитын сияқты ғой бұл? Әрине, мүгедектік бар адамның кедергісіз ішке кіруі үшін бұл пандус тек қана бұл кіреберістегі табалдырығымыз. Мынау батырманы басқанда қазір мамандар шақыратын шығу керек, егер бұл істеп тұрса. Яғни пандус мүмкіндігі шектеулі жандар тірелетін кедергілердің басы ғана. Еңселі ғимараттың есігінен енер тұста олардың талай тосқауылға тап болатыны рас. Жаңа біз сыртта мына пандуспен көтерілетін жерде батырманы бастық мүгедектер қоғамының төрағасының айтуынша мында қоңырау келіп, мыннан кісі шығып, жаңа мүмкіндігі шектеулі жандарды ішке кіруіне көмектесу керек дейді. Сізге ол істемей тұр ма, неге? Почему работает у нас все?
Ну это все вопросы у нас консультантам. Осында кемшілік негізінен сауда үйлері мен екінші деңгейлі банктерге тән. Кейбір мемлекеттік мекемелерге де кіру қиын. Ал жуырда ғана пайдалануға берілген халықаралық әуежайдың терминалына жету тіптен мүмкін емес дейді Арба қоғамдық бірлестігінің төрайымы Гүлмира Батпақұлова. Кедергілер автотұрақтан түскен кезден ақ басталады. Ол әуежайға алғаш келгенде мынадай қоңырау батырмасы да болмапты. Қоңыз алған. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне нужна помощь. Мына жер жақсы, ладно, багаж болады ғой. Сондықтан 90-нан мейлі артық бола берсін. Бірақ мына пандус мыны бітіп атыр. Мына жерде ең ақтық стойкасы мына жерде болу керек. Неге десең, маған ыңғайсыз болады. Мен мында келдім. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін кедергі мұнымен бітпейді. Осы жерден ұшақтың бортына жеткенше біраз қиындықты еңсеруге тура келеді дейді олар. Енді бортқа отыру үшін өте қазір маңызды сұрақ тұр, үлкен проблема тұр. Бортқа дейін апарсауға біріншіден көлік керек, екіншіден гидслужба керек, үшіншіден амбулифт керек. Межрядовой коляска жоқ әлі де мына терминалда. Амбулифт жоқ, рукав дегендей жоқ. Рукав деген ол мүмкіндік шектеулі жандарға да, жолаушыларға да өте ыңғайлы зат. АОСПК Ақжайық является только балансодержатель. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тек теңгерімде ұстаушы ғана, ал құрылыс монтаж жұмыстарының тапсырыс берушісі жеке компания. Мердігер мен жобалаушы ұйым да солай. Яғни олар бізге дайын әуежайды тапсырды. Қазір ол тестілік режимде жұмыс істеп жатыр. Айтылған ескертпелерді мердігер мен тапсырыс берушіге жазбаша түрде жеткіземіз. Ал мердігер бұл жұмысты талапқа сай орындайды деген сенімдемін. Өңірде 2025 жылға дейін мүмкіндігі шектеулі жандар еркін кіріп шыға алатын 1294 нысанды бейімдеу көзделіп отыр. Оралда мүгедектерге қызмет көрсететін жол көрсетуші құрылғылар мен дыбысты қондырғылар саны артып келеді. Сонымен қатар арбамен жүретін мүгедектердің жүріп тұруына бейімделген едендері аласа 115 автобус қызмет көрсетіп жүр. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Женевадағы ұлттар сарайында тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарының тағдырына арналған көрме ашылды. Экспозиция «Қарапайым заттар» деп аталады. Оны Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы Қазақстанның тұрақты өкілі Женева кеңсесі, Қазақстандағы Канада елшілігі және халықаралық қауымдастық қорлары бірлестіріп ұйымдастырды. Ашылу салтанатына келген Біріккен ұлттар ұйымы Еуропалық бөлімшесінің басшысы Татьяна Валовая әлемде 11 минут сайын зорлықтан бір әйел көз жұмады. Сондықтан тұрмыста күш қолдануға қарсы күресті күшейту қажет деп мәлімдеді. Аталған қауымдастықтағы Қазақстанның тұрақты өкілі Ерлан Әлімбаев және еліміздегі адам құқықтары жөніндегі уәкіл Эльвира Әзімова Қазақстанның 2030 жылға дейінгі отбасы және гендерлік саясат тұжырымдамасының жаңартылған нұсқасы туралы айтып берді. Қазақ үкіметі алдағы 8 жылда әйелдер мен балаларға қатысты зорлық-зомбылық деңгейін екі есе төмендетуді жоспарлап отыр. Осы Женевада біз серіктерімізбен бірге үйдегі зорлық-зомбылықпен күрес тақырыбын терең талқылап жатырмыз. Бұл өте маңызды жұмыс. Бұл көрме шығармашылық арқылы мәселеге жаңаша қарауға мүмкіндік береді. Бұл зорлық-зомбылықта экономикалық, әлеуметтік, ұлттық шекара деген болмайды. Өкінішке қарай, ковидтен зардап шеккен 2 жылда зорлық-зомбылық құрбандарының саны артып кетті. Осындай мағыналы көрменің ұлттар сарайында өткізілгеніне ризашылығымды білдіремін. Мына картиналарды көрген адамдардың бойында мейірім күшейеді деп сенемін. Біз осы бастама бойынша Қазақстанмен және басқа серіктестермен бірге істеліп жатқан жұмыстарды мақтан тұтамыз. Бұл жобаны Қазақ астанасында былтыр бастаған болатынбыз. Канаданың феминистік саясатының негізгі ұраны қыздар мен әйелдердің құқықтары мен мүмкіндігін кеңейту, жыныстық теңдік орнату. Бұл көрме біздің идеяларымыздың ортақ екендігін көрсетеді. Зорлық-зомбылықты түбімен жоюымыз керек. Коронавирус індетіне қатысты қатаң шектеулерді Испания билігі жұмсарта бастады. Атап айтқанда, қоғамдық орындарда бетперде тағу талабы толығымен алынды. Барселона, Мадрид сияқты ірі қалаларда қоғамдық мерекелер ұйымдастырылып, елге туристер ағыла бастады.
Испания коронавирус индетіне қарсы қатаң шектеулерді қабылдаған Европаның ең алғашқы елі. Былтырғы жылдың 22-ші желтоқсанынан бастап, дала тіпті жеке көлікте отырған адамда бетперде тағуы керек еді. Тәртіпті сақтамаған адамға 100, мейрамхана мен дәмхана иелеріне 5000 евроға дейін айыппұл салынған. Осылайша пандемия кезіндегі 1,5 жыл ішінде 200 мың айыппұл жазылып, 2,5 миллион евро өндірілген. Енді міне 3 күннен бері қатаң карантин шаралары жеңілдеп, Испания тұрғындары қоғамдық орындарда маска тақпайтын болды. Медициналық ұжым қоғамдық көлік және оптикада масканы тағу әлі де міндеттеледі. Әрине, бетпердеден шаршадық, әрі қазір күн ысый бастады. Сондықтан Испания халқы үкіметтің жаңа қаулысын қуана қабылдады. Дегенмен Испания үкіметінің маска тағуға қатысты шешімін ерте деп санайтын қоғам белсенділері де бар. Әлі күнге дейін әрбір 100 мың адамның 450-і вирус жұқтырады. Тәуліктік дерек 50 болған кезде ғана шектеулер алынуы тиіс деп жазады жергілікті басылым. Университетте маска тағу міндеттелген еді. Жақында ғана мұндай қатаң талаптың күші жойылды. Әрине, бұл студенттер үшін қуанарлық жағдай. Бетпердемен жабық кабинетте күн ыстықта сағаттап отыру өте қиын. Қоғамдық орындарда бетпердені шешпеген дұрыс. Көп адам жаныңа қатты жақындағанда басқа да вирустық ауру тез жұғады. Пандемия кезінде Испанияда 10 миллионнан астам адам коронавирус жұқтырды. Індет құрбаны болған науқас саны 100 мыңға жуықтады. Халықтың 90% коронавирусқа қарсы екпе салдырды, дегенмен карантин талаптары жеңілдей бастағаннан бері елге турист легі артқан. Бір ғана Барселонаға биыл 9 миллионнан астам турист келеді деген болжам бар. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылып болсын.